Сунгула күйдің атасы Құрманғазы мен анасы Дина өмірге келген өңірде Ситек пен Дәулеткерей, Түркеш пен Мәмен секілді таланттар туған Батыс Қазақстан облысында билдан бастап домбыраны дәріптеу мұқтап қолға алынды. Ұлттық өнерімізді ұлықтау өскелең ұрпақтың бойына отан сүйгіштік сезімді терең сіңіруге ықпал етері сөзсіз. Бүгінде білім ордаларын ұлттық аспаппен қамтамасыз етуге демеушілер қолдау көрсетіп отыр. Сонымен қатар жаңа оқу жылынан бастап бірқатар мектептерде домбырадан факультатив сабақтар енгізу жоспарланып отыр. Өткен жылдың аяғында өңірде ұйымдастырылған меценаттар форумында төл өнерімізді жаңғырту, ұлттық кодымызды сақтаудың бір жолы екені, бұл ретте домбыраны дәріптеу қажеттігі айтылған еді. Ортаға тасталған ұсыныс көптің көңілінен шықты. Ақсайлық кәсіпкер Нұрсұлтан Дарханов бастаманы алғаш боп қолдағандардың бірі. Елбасы программа бойынша рухани жаңғыру енді жас балдарға өзіміздің тарихын, өзіміздің мәдениетін білу үшін домбыра көмектеседі деп ойлаймын. Екінші мерем домбыраға қатысып жүр. Содан мен осы балдар жақсы өседі деп ойлаймын. Жомарт жүректі кәсіпкер жуырда саз мектебіне 50 домбыраны сатып әперді. 1 миллион теңгенің тартуына өнер ұжымы да дән разы. Мұнда домбыра класында жүздеген жеткіншек дәріс алады. Бұл әрине біз үшін өте үлкен мәртебе, үлкен қуаныш. Себебі мектебімізде небары 18 домбыра болатын болған. Ол әрине аз. Себебі мектебімізде оркестр бар, домбырашылар ансамблі бар. Маған осы домбыраға қатысқан өте ұнайды. Қазақ болғасын әрбір бала өз домбыраны ойнап білу керек. Сол үшін барлық балаларды домбыра үйірмесіне шақырамын. Білім ордаларын домбырамен қамтамасыз ету демеушілердің көмегімен іске асуда. Кейбір аудандарында осы қоңыраудың орнына күйді ойнатып жатыр. Бұл басқа аймақтарға үлгі болар нәрсе деп. Қазіргі таңда енді факультатив түрде домбыра сабақтарын енгізу жоспарланып жатыр. Білім басқармасы осы бағытта өздерінің ұсыныстарын енгізіп жатыр. Осы домбыра сабақтары жаңа балалардың қызығушылығын ояту мақсатында. Екшектің бірін қатты, бірін сәлпәл кем бұра. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Қадыр ақынның бұл жыр жолдарын білмейтін жан кем деген болғанымен, домбыраны шебер тартатындар азайып бара жатқан ақиқат. Батыстың бастамасы осы олқылықтың орнын толтыруға сеп болары сөзсіз. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24.